Достар, бүгін сіздермен «Бәрін білемін» каналы. Бүгін біз сіздерге Андроидтың құпиясымен таныстырамыз. Ол үшін настройкаға кіреміз, «Об устройстве» басамыз. Бұның «Версия Android» дегенді баса береміз. Ол кезде, міне, Андроидтың меню ашылады. Бұны басып басып отырсақ берсек, осындай қызықты программа ашылады. Андроидтың өз версиясына байланысты. Мысалы, менің версиям Android 4.4.4.4, ал әр версияда басқаша болады. Мысалы, 5-те, 3-те әртүрлі болады. Мінекей, сау болыңыздар.